Bu tağaradağı tırmıstık gaz balonu jarılgan kaygıl oqiğadan geyin mamandar bastı sebep retinde temperaturanın kürt tömendeuin atadı. Al biletindir, jumıs tep tırgan jene ruhsat etilgen orındarda toltırılgan gaz balondarı jarılsıqa beyim emes deydi. Kengestik dәуірдегі балондар неліктен әлі де қолданыста жүр? Тілші тарқатады. Күнделікті өмірде қолданылатын газ балондары тақырыбын мамандар онша құптамайтыны белгілі. Ботағарадағы қайғылы оқиғадан кейін үй қирап адам өлімі болғанын ескерсек, сала қызметкерлері мәселе туралы айта бастады. Бірақ бұл мәселені камераға түсіруден бас тартты. Себебі әр қадамда заң бұзушылықтар орын алды. Өткен жылы Саран қаласының тұрғыны 50 жыл бұрын жарамдылық мерзімі өтіп кеткен балон алған, бірақ белгілі болғандай бұл оқшауланған жағдай емес, жүйе екені белгілі болды. Әрине балондар ескі 50 жылдан астам қызмет атқарып келеді. Ел енді жаңа балон алғысы келмейді. Себебі жаңа балондардың бағасы 100 мыңнан асады. Сол үшін тозған темірге жүгінеді. Газбен жабдықтау жүйесінің объектілеріне қойылатын қауіпсіздік талаптарына сәйкес, цилиндрдің стандартты қызмет ету мерзімін өндіруші белгілейді. Бірақ 30 жылдан аспайды. Өйткені металда тозады. Бұл ретте лицензияланған пункттердегі әрбір жанармай құю кезінде контейнермен барлық құрамдас бөліктердің ойықтары, жарықтары немесе зақымдалуының тексеріліп, 5 жылда бір рет балон міндетті сынақтардан өтуі керек. Бірақ мұның бәрі орындалмай жатыр. Әсіресе тұрғындар тыйымға қарамастан жанар жағармай құю бекеттерінде балон дарды толтырып жатады. Многие подъезжают, но мы көпсі келіп жатады, бірақ біз қабылдамаймыз. Қарағанды бойынша менің білуімше тек екі жерде ғана тұрғындар үй балонын толтыра алады. Соларға ғана заңды рұқсат бар. Мәселе мынада, стандарттарға сәйкес газ құю станцияларындағы газ балондары арнайы салмақ қондырғыларында қатаң түрде салмақпен толтырылады. Цилиндрлердің көлемінен 80%-ға дейін жүзеге асырылады. Қалған 20%-ы бұл қоршаған орта температурасы көтерілген кезде жылулық кеңеюі коэффициенті жоғары сұйық фазаның бір бөлігін газ тәрізді фазаға өтуге мүмкіндік беретін буферлік аймақ. Жанармай құю станцияларында балондардың ешкім өлшемейді, және олар балонды газ қалдықтары бар екенін және бұл қауіпті. Әсіресе қыста кенеттен өзгеретінін ескерместен толтырады. Көбінесе білгірлердің айтуынша, аспалы төбелерде орнатқанда шегіне дейін толтырылған балон үйге әкелініп, газоттығы жоғары температурада жұмыс істейтін жерде пайдаланылған кезде өліммен аяқталады. Газ балонында буферлік аймақ жоқ, артық қысымның баратын жері жоқ, және ол контейнердің қабырғаларына деструктивті әсер ете бастайды және ақыр соңында жарылыстарға әкеледі. Өткен аптадан бері тақырып бойынша түсініктеме ала алмадық, бірақ біз тұрғын үй инспекциясына, энергетика басқармасына және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетіне хабарластық. Еске салайық, Қазақстанда 2023 жылы балондардың жарылуы мен газ ауа қоспасының шығуының 128 оқиғасы тіркеліп, 21 адам қаза тауып, 167 адам жарақат алған болатын. Ағымдағы жылдың басынан бері газ ауа қоспасының тұтынуының бірқатар оқиғалары тіркеліп, адамдар қаза тауып, зардап шеккен. Ботағара трагедиясы салдарынан 50 жастағы ерлі зайыптылар қаза тауып, бесеуі зардап шексе, бүгінде 2 ересек адам ауруханада жатыр. Біреуі Мақажанов атындағы емханаға ауыстырылды. Жағдайы ауыр, тұрақты. Екінші науқас әлі Бұхаржа ауданындағы ауруханада жатыр. Жағдайы өте ауыр. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Равиль Валеев, 5-ші арна.